Қараңыздар, бізге қарай жүріп келе жатыр. Қаш, Арай! Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Бүгін, достар, бізде бомба видео болайын деп тұр. Арай, Айдай, Деше үшеуін алып барып, магазинге кетіп қалды. И ол сәтті пайдаланып, мен маскамен маньяк болып қорқытайын деп жатырмын. Достар, сол үшін видеоның соңына дейін көріп кетіңіздер. Достар, мен қазір олардың магазиніне шыққан кезде арттарынан барып алып, оларды қорқытатын боламын. Жесткий пранк болайын деп тұр, достар. Мен өзім маньякқа ұқсап тұрмын ба? Не? Оны комментарийға жазып кетіңіздер. Ал, достар, мен көшеге шықтым. Что-то үйдің қасындағы магазин жабық. Ауылдың басындағы магазинге кеткен сияқты. Мен уже көшеге шықтым, енді қорқытуға кеттік. Қорқытамыз. Сәлем, достар! Біз магазинге барып келе жатырмық, иә? Әрине, шоколадтар алдық. Шоколадтар алып, Арай, Айдаймен о ауылдың басындағы магазинге барып келе жатырмыз, иә? Иә. Қазір үйге қарай қайтып келе жатырмыз, біраз қалды. Күшті болып тұр далада погода, иә, Арай, иә? Қар жауып жатыр. Осы сәтті сіздерге түсіріп алайықшы деп түсіріп келе жатқанбыз ғой, иә, Арай, иә? Бұлар «тәтті әперіңізші, мама» дегесін, бұларды магазинге алып шыққанмын ғой. Өлә, достар, ана жерде қараңыздар, қорқынышты бір адам тұрған сияқты. Мам, қорқып жатырмын. Қараңыздар, достар. Беті Че-то бізді біреу аңдып жүрген сияқты. Ана беті аппақ маска. Ойбай! Арай, артқа қайтыңдар, жүр. Бізді магазиннен біреу аңдып жүрген сияқты. Менің өзім қорқып тұрмын, достар. Неге ұқсайды маған? Ой, тұр ғой, ой, тұр ғой. Ойбай, жүріңдер, артқа қарай кетейік қазір. Біздің артымыздан жүріп қалады. Енді қалай барамыз енді? Мам, қорқып жатырмын. Достар, біз далада тұрғанымызға бір сағаттай болып қалды. Мыналар да жаурады. Арайдың қолын қарасаңыздаршы, қызарып кетті. Мен де қолым қызарып жатыр. Иә, че-то ана жерде адам жоқ сияқты. Жүріңдер, жайлап барайықшы. Біздің үй жаққа баратын басқа жол жоқ, достар, осы орталық көше. Қазір жайлап барайық, иә, Арай, иә? Бля, қорқып тұрмын, достар. Мен Уже остановкаға қарай жақындап қалдық. Бағанағы адам көрінбейді, иә, Арай, иә? Иә. Көрінбей ма? Жоқ па? Ой. Артымыздан аңдамасын тағы. А? Артымызда. Артымызда жоқ сияқты. Бірақ қорқып тұрмын. Өлә, үп үлкен болып менің өзім қорқып жатырмын. Абайла, Арай. Жоқ па? Бағана осы жерде көрдіңіздер ма, достар? Бір адам тұрды ғой, иә? Ух, жоқ екен. Достар, уже біз жақындап қалдық үйге. Достар, қараңыздар. Арай, бізді біреу шынымен аңдып келе жатыр, достар, бізді. Тұрсын, қараңыздар. Қаш, Арай, қаш! Қимылдап жатыр ма? Қаш! Қараңыздар, бізге қарай жүріп келе жатыр. Қаш, Арай! Достар, бағана ғана остановкада жоқ еді, иә? Уже қараңыздар, біздің артымыздан аңдып келе жатыр. Кеттік, Арай, тез тез бол. Қалмай келе жатыр, достар, біздің артымыздан. Өлі, достар, қараңыздар, жоқ болып кетті. Арай, көрінбей қалды, иә? Ана отырамыз. Қаяқта? Достар, мына жақта тұр екен, қараңыздар. Кеттік, жүр. Жүріңдер. Қаш! Арай, қаш, Айда, қаш. Біз уже үйге жақындап қалдық. Достар, қараңыздар, мына біздің артымыздан қамай келе жатыр. Достар, қараңыздар, бізге қарай келе жатыр. Мама, жоқ. Бұл кім болды екен? Тура маньякқа ма бір? Арай ма, Айдай ма, екеуінің біреуін алып кететін сияқты ма? Достар, қараңыздар. Былай істеп жатыр. Бізге қарай келе жатыр. Қаш! Арай, қаш! Қашыңдар! Достар, қараңыздар, әлі кетпей тұр. Тура біздің көшенің алдында бізге қарай келе жатыр. Қаш, Арай! Қаш! Достар, қарасаңыздаршы. Қаш! Қаш! Қашыңдар, бол, тез, тез. Үйге қарай кір, тез. Келе жатыр. Бол, бізге жақындап. Жүгіріңдер, жүгір. Достар, қар да жауып тұр. Аппақ бол. Ойбай. Қараңыздар, достар, біздің артымыздан қалмай келді. Бол, тез. Достар, ой, зорға кірдік қой. Мұқағали бізді артымыздан ше бір маньяк па, біреу аңдып келді. Тура есік алда тұр қазір. Бәсе, үй тұрып жатыр ғой. Үй тұрып жатыр, иә. Бәсе, кім керек десем, мен барды ашып тұрып барын. Қорқып тұрмыз біз шығуға. Тоқташы, көрші. Абайла, Мұқағали. Біздің өзіміз зорға кірдік. Біздің артымыздан магазиннен қалмай келді. Бүйтіп қояды ғой. Мама, тұр. Әлі тұр. Көріп келші. Е, қой, шықпа. Неше? Ой, мамам кетті. Достар, Мұқағали шығып кетті. Көрейікші. Арай, дауыс шығып жатқан сияқты, иә? Иә, шықты. Не деп жатыр? Құтқар деді. Арай, Мұғалімді құтқарыңдар деді. құтқарыңдар деп жатыр ма? Мам, бір таяқ алмау керек. Қараңыздар, достар, маньяк ұстап алып, не істейміз енді? Қолымызға, иә, мынаны алып алайық. Әкелсін. Мынамен ұрамыз қазір. Абайлаңдар. Достар, қараңыздар, маньяк ұстап алыпты Мұқаш. Мынаны алып алдым қазір. Айдай, абайла. Қазір. Жібер біздің Мұқағалиді. Жібер. Біздің аяла ғой, достар. Өлә, қорқып кеттім ғой, достар. Не істерімді білмей. Құрайын да қалдыңыз. Өлә, аяла, сен қалай бізге бүйтіп жесткий пранк жасадың? Өлә, қорқып кеттім ғой. Пранк Қалай, қалай бір өзің мынандай көшеде жүрдің бізді аңдып? Қорықпай? Қорқынышымды жеңдім ғой. Видеоға ба? Өлә, Мұқағали, қалай қорықпай шықтың? Не істейін, ұрам деп шықтың ба, Мұқа? Былай ұрып құлатайын ба деймін, жаным. Өлә, қорыққаннан, достар, нан алып алдым ғой. Ұрайын ба деп. Айдай ұстады, бүйтіп істеп жатқанында өзімізді бұл пранк деп үлгердім ғой. Мама, Иә. Айдай еще былай ұстады. Былай ұстады ғой, Айдай. Анандай Иә. Капюшонды бүйтіп алдым ғой. Өлә, қорқып кеттім ғой, достар. Мен вообще так қорықтым. Шынымен ше, мына погоданың өзі, қарасаңыздаршы, достар, қар жауып, қорқынышты болып тұр. Айналаның бәрі. Мен жүрдім. Бұзау бар ма, ит бар ма, бәрі үріп кетті ғой, иә. Достар, видео ұнады ма? Комментарийға жазып кетіңіздер. Иә, комментарийға жазып, лайк басып, тіркеліп кетіңіздер. Пока-пока. Пока. Аяла молодец. Ал, достар, сау Сау болыңыздар. болыңыздар.